16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер, эфирде маңызды мәселе. Біз өткен жылды 2017 жылды қандай табыстармен өткіздік? Келе жылға қандай жоспарлар құрудамыз? Ал біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармамыз қандай жұмыстарды қолға алды, қандай жетістіктерге жетті? Бүгінгі эфирімізде осы мәселе жайында әңгіме өрбітеміз. Ал біздің студиямыздың қонағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Серікбай Қажы Ораз ағамыз. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Жауапты да, өте жауапты міндетті қабылдап алғаныңызға, осы бас муфтилік қызметке тағайындалғаныңызға шын жүректен қуанып, және өзіңізді құттықтаймыз аға. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Аға, енді жаңа өзіміз айтып отырмыз ғой, әр жыл өзінің бір айтулы оқиғаларымен есте қалады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жалпы биылғы жылды қалай өткізді? Бұл жыл несімен есте қалды? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بكل علمنا جراتوش سالله تلاقا شخص مختارلار بولسون پیغمبرمز علیه السلام و سلام و صلوات تر بولسون بگنگو کشته اصلارنا تیلرناسنان از دیروز بینن جز دیسپ صحبت تسوا ممکن دک پلو بودر الله راضی بوسن دیگنگلیت جوگار دایت کردینگز مینین آلدن үлкен осы бір лауазымды жауапты қызметті атқарған Ержан Қажы Малғажұлы кезеңі біздің діни басқарманың жарғысын аясында өте бір тарихи көп мазмұны мен мағынасы жағынан да және осы бір сындарлы да кезеңдерде үлкен алдыға қойған мақсатты стратегиялы діни басқарманың бағдарын айқындайтын құжаттар қабылданған кезең деп мен айтар едім. Сондықтан орынбасар ретінде қызмет етіп бірнеше жылдан бері жұмыс істеп келе жатып, енді жуырдағы осы мұсылмандардың 8-ші құрылтайындағы үлкен сенім білдіргені кейін мен оны мен үшін және мен секілді Қазақстандағы барлығы да лайықты болған осындай қызметке, осындай құрметке, мәртебеге лайықты болған барша азаматтарымыз, имамдарымыз, діни қайраткерлеріміз үшін үлкен жауапкершілік деп ойлаймын. Өздеріңізге белгілі, 2017 жыл біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының оның 3000-ға тарта үлкен республика бойынша филиалдары менен кәдімгі бір адамның бойынан қан тамыры секілді жан жаққа үлкен жүйенің саласында біршама қызметтер атқарылды. Атап айтар болсақ, имамдардың екінші рет республикалық форумын өткіздік. Бұл республикалық форумның алдыңғы өткізген бірінші форумнан өзгешелігі, біз енді еліміздегі мұсылмандық ұстанымымызды айқындап, тұғырнамамызды белгілегеннен кейінгі, енді бүгінгі замана көшінен қалмайтын, жан жақты болған имамдарымыз, 21-ші ғасырдың зияткерлік имамы. Сонымен бірге біздің 20-шы жылға дейінгі оқу бағдарламасының концепциясы, сонымен бірге осы тарихи кезеңдегі біздің осы халқымызда қалыптасып келе жатқан осы дін мен дәстүр сабақтастығының аясындағы біршама жұмыстар атқарылды. Ал енді өткен жылды біз дін және тарих тағылымы жыл деп атадық. Өткені тарихтан тағылым ала отырып, біз болашаққа жақсы бағдарменен жоспарлар құраламыз. Өткені тарих біздің кешегі күніміз, ол біздің болмысымыз, біздің табиғатымызда, біздің кешегі өткен ата-бабаларымыздың қандай да бір қиын кезеңдер болмасын, соның өте жақсы ғибратты өнегелі түсін кейін ұрпаққа да жеткізу мақсат болып табылады. Жақсы. Керемет аға, қарап отыратын болсақ, жаңа өзіңізде айтып өттіңіз,
Осыған дейінгі осы діннің өркендеу жолында қызмет еткен мүфтилеріміз барынша аянбай қызмет етті. Бірақ соның ішінде әсіресе өзіңіз егемендік алып, мүфтиятымыз құрылғалы бері жұмыс істеп келе жатыр екенсіз. Бағандай 26 жылда осы мүфтияттың өркендеу жолында арнаған екенсіз. Осы жылда алғашқы мүфтилермен де жұмыс істедіңіз. Жақында бір ақпараттар шықты, өзіңіз осы бас мүфтилік қызметке тағайындалғаннан кейін алдыңғы өткен ұстаз мүфтилердің батасын алып, алғыс алып, олардың алдынан өтіп бір әдемі басқосуды өткіздіңіз, халықтың арасында жақсы бір пікірге ие болды. Енді осы бір дәстүр ұрпақтардың дұрыс бағытта өсу үшін, бір үлгі өнеге алу үшін ары қарай жалғасын табады ма? Осы сұрақ қызықтырады бізді. Иншалла, өте орынды айтып отырсыз. Жаңағы Қазақстан мұсылмандарының 8-ші құрылтайындағы үлкен шешімнен кейін менің тап сол сәтте өзімнің алдымдағы бірақ ой келіп тұрды. Менен алдыңғы аға буын Қазақстан мұсылмандарының алғашқы діни басқармасының негізін қалап құрылған сәттен бері келе жатқан Рәтбек Қажы Нысанбайұлы, онан кейінгі діни басқарманың бір өркендеп замана көшінен қалмай даму кезеңінде көптеген қызметтер атқарған белгілі ғалым Әбсәттар Қажы Дербісәл ағамызды осы кісілерді барып зиярат етіп, осы кісілердің батасын алайын. Өйткені ол кісілер және одан кейінгі соның сабақтастығы жалғастыру қызметі маған аманатталғандықтан біздің негізгі мақсатымыз да ойларымыз да ортақ. Өйткені кешегі қандай қиын қыстау кезеңде осы қазақ мұсылмандарының қарашаңыра айналған біздің діни басқармамыз небәрі 60-тан сәл ғана астам мешіттің қазір мыңдаған санына жеткен кезінің осы барлы бір өтіп келе жатқан кезең мен процестерді сода белсенді болған діни қайраткерлерінің және қазақ тарихындағы қазақ мүфтиларының алдынан батасын алып өзіме міндеттеп санадым. Ол кісілер өте жылы қабылдады. Мақсат біз кейінгі ұрпаққа да және өзіміз секілді әріптестерімізге біздің ойлағанымыз, мұратымыз, мақсатымыз бір ғана осы еліміздің амандығы, осы біздің имандылығымыз ұрпағымызға ата-бабаларымыздан мұра болып келе жатқан әдемі дәстүрлі дініміздің насихатын бірізділікке сала отырып осы қиын қыстау кезеңдерде болған ағаларға сәлем беруді жөн көрдім. Ал енді осының жалғасы табады ма деген сұраққа Алла бұйырса алдымыздағы айларда біз өзіңіз білесіз біздің мемлекетімізде уәкілетті дін саласында жұмыс жасайтын орган құрылған. Бұл дін істер және азаматтық қоғам министрлігі. Бұл да дер кезіндегі қабылданған шешім деп ойлаймыз. Бұл елбасымыздың осы Қазақстандағы көп конфессиялы, көп ұлтты, әртүрлі көзқарастағы осындай бір қоғам қалыптасып, оның бәрі бір амырада мемлекет тұрақтылығы, халық қоғамның тұтастығы және бірінің арасындағы осындай ынтымақ, бірлікті мақсат тұтатын соны қалыптастыру үшін жасалынған дүние. Міне сол құзырлы орынның деңгейінде және осы теледидар мамандарын қатынастырып отырып осы төрт мүфтидің бас қосуын өткіземіз дегенде жақсы бір жоспарымыз бар. Оған көп азаматтар және өзіңіз айтқандай жақсы дұрыс жылы қабылдады және қолдау білдіріп отыр. Демек болашақта да біздің қандай да бір тарихи әрбір кезеңдегі үлкен дін саласындағы бас қосулар менен жиындарымызда осы біздің дін қайраткерлеріміз өзінің тәжірибесімен бөлісіп, өзінің білімі мен ойын осы ортаға салып, кейінгілерге сол көп өнеге береді деп ойлаймын. Аға, өзіңіз жаңа тамаша айттыңыз. Бірізділік. Расында да біздің асыларына телеарнасы бұған дейін Европаны аралап бір хабарлар түсірді. Жақында ғана біздің әріптестеріміз әлем болып көмек қолын созып жатқан Нигер еліне барып қайтты. Бір байқалатын дүние, әр елде жеке-жеке бір орталық, жеке-жеке бір муфтият, бір орталыққа бағынбайды.
Ал енді біздің елімізге келетін болсақ, барлығы бір орталыққа бағынады. Бір орталықтың шығарған жұмыстарына, бір орталықтың шығарған жаңа құжаттарына бағына отырып, бір атаның баласындай, бес саусақтың саласындай жұмыла жұмыс істейді. Жаңа өзіңіз ең алғаш ойыма келген дүние сол алғашқы муфтилердің алдынан бір өту. Бұл ұрпақтар сабақтастығы ретінде жалғастыру деген сияқты тамаша ойды айтып өттіңіз. Бұның өзі біздің еліміздің, біздің дініміздің, біздің ұлтымыздың, біздің көксейтініміздің не екенінің бір тұтастығын көрсететін дүние сияқты. Бұған да бір Аллаға шүкіршілік айтуымыз керек сияқты. Енді осы 2017 жыл біздің дініміздің және дәстүріміздің, біздің рухани дүниеміздің байуы үшін қандай бір айтулы оқиғаларға толы жыл болды деп айта аласыз? Жалпы айтып отқан сұрақ өте маңызды. Мен бір мәселеге тоқталып кеткім келіп отыр. Ол мынау көршілес елдер болсын, жалпы әлемдегі мұсылман дәулеттерінің ішінде зайырлы қоғамда өмір сүріп келе жатқан діни бірлестіктер аясында біздің Қазақстандағы модель қалыптасқан. Бір жерден отырып бүкіл ислам дінінің және қазақ халқының қалыптасқан мұсылмандығының осы қызметін біздің мемлекетіміздің заң шеңберінің аясында жұмыс жасап келе жатқан бір ғана орталыққа бағындырылу, бұл үлкен маңызды мәселе деп ойлаймын. Өйткені кейбір елдерде бір елде бірнеше ондаған муфтиятқа дейін болуы, олардың ондаған көзқарас, ондаған ұстаным, демек бір шаңырақтың астында өмір сүріп жатқан мемлекет азаматтарында бірнеше ондаған көзқарастағы діни ұстаным қалыптасады. Демек ол бамыраға келуге және ойлары бір жерге тоғысуға кері әсер етеді деген сөз. Өйткені дін деген нәзік дүние. Адам кішкене бала кезінен сол бір жылдың ішінде бір азамат қаншама алғыр, ақылды, зерек болғанменен барлық нәрсені қабылдауы да мүмкін, бірақ оны өзінің бойына сіңіре алуы мүмкін емес. Бұл адам шектеулі болғандықтан Алла Тағала сол пайғамбарымызға келген дініміздің де 20 жылдан астам кезеңдегі пайғамбарлықтың мұсылманшылық халқымызда сөз бар, әсте-әсте келуінде. Сондықтан да біз бір азаматты қалыптасу үшін орта білім алуға 11 жыл беретін болсақ, сол секілді сол азаматтың, адамның қалыптасуына соншалықты кезең керек. Мен айтайын дегенім, 26 жылдан астам тарихы бар осы діни басқарманың кезеңі, міне алдымызда 27-ші жылымыз толады. Сонда бұл осы кезеңде көптеген тарихи жағдайларды басынан өткерді деп айтуға болады. Өйткені бір ғана діни басқарма бұрын бұндай тәуелсіз ел болған жоқпыз. Ол еркін қоғамда ғұмыр кешіп жұмыс жасайтын діни бірлестіктердің құқықтары менен міндеттері айқындалып, мемлекет заңдарының аясында, сол шеңберде және шариғат талаптарының қасиетті Құран, пайғамбар сүннетіне негізделе отырып қалыптасқан сол үлкен осы қара шаңырақтың жарғысы өміршең болып, және халықтың да, қоғамның да, мемлекеттің де ойынан шықты деп ойлаймын. Ал енді биылғы жылдың аса бір ойымыздағы бір ерекше атап өтетін мәселелердің бірі, мен ерекше айтар едім, бұл қазақ мұсылмандығының қалыптасқан діни мектебін жаңғырту деген. Қазіргі біздің алдымызда тұрған мәселелер көп. Соның бірегейі өздеріңіз білесіздер, құрылтайдан кейінгі біздің елбасымызбен қабылдауында болған кезде де осы мәселелер көтерілді. Өйткені біз бүгін ғана мұсылман болған ел емеспіз. Біздің 12 ғасырға астам тарихы бар қалыптасқан біздің діни мектебіміз болды. Ол бір нәубет кездерде мүлдем дәстүр секілді ғана қалып қойып, өзінің белсенділігін бір белгілі бір уақытқа тоқтатқан кездерде болды.
қайтадан бір еркіндік беріліп, ол мектеп жаңғырған да кездер болды. Ал енді ел болып, етек жеңін жиіп, қазақ халқы осындай үлкен қара шаңырағын қайта тіктеген кездегі біз сол тарихи діни мектебіміздің рөлін арттыру және соны жаңғырту жолында алдымызға үлкен мақсаттар қойып отырмыз. Сол осы тарих тағылым жылындағы бастау алған жұмыстарымыз иншалла келесі жылы да ары қарай жалғасын табатын болады. Жақсы, керемет аға. Менің құлағыма режиссерлер хабарласып жатыр. Сіздің студияға келгеніңізге қуанып, біздің көрермендеріміз өздерінің алғыстарын, құттықтауларын білдіріп жатыр екен. Енді сол халықтың аманатын сізге жеткізуді маған айтып жатыр. Соны аманатты сізге жеткізіп отырмын. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, біздің мектебіміз бүгін кеше ғана қалыптаса салған жоқ. Кезіндегі анау қарахандықтар дәуірінде ислам діні қалай бізге кірді, содан бастап біз өзіміздің Орта Азия мектебі қалыптасып қойған деп. Оны мына сіздің шыққан Ұлы дала темірқазығы деген кітабыңыздан оқып білдік. Бұл жерде бір айта кететіні, көрермендерімізге де бір айта кетейінші. Қадірменді телекөрермендер, Серікбай ағамыздың осындай бір тамаша кітабы, туынсы жарыққа шыққан еді. Бұның ішінде бізге ислам діні қалай келді, Орта Азия мектебі қалай қалыптасты, жалпы біз қай кезден бастап, қай мазхабтағы, бағыттағы, қандай дәстүрімізді жалғастырған дін екенімізді, ел екенімізді дәріптейтін осы бір тамаша кітап шыққан еді. Бұның ішінде де жаңа өзіңіз айтқан біздің мектебіміз, біздің ғұламаларымыз, біздің дініміз қалай дамыды, осының барлығы қамтылған. Енді сіздің екі кітабыңыз бар. Біріншісі осы Ұлы дала темірқазығы болса, екіншісі Тәпсір тұнығы деген. Бір қызығы аға, осындай бір үлкен жауапты жұмыста жүрген кезде уақыт бола бермейді. Осыған уақытты қалай таптыңыз? Қалай табуға болады? Өзіңіздің тәжірибеңізді айтып отырсаңыз. Алла разы болсын. Жалпы дін саласы бір жағынан шығармашылықты да талап етеді. Өйткені елбасымыздың өзі кешегі басты бағдар рухани жаңғыруды адам бүгінгі қоғамның азаматтары ешқандай да бір көштен, замана көшінен қалмастан үнемі өзін өзі жетілдіріп отыру керек деп бастама көтеріп отыр. Бұл бірінші, әрбір нәрсені біреуді жазғырмай, біреуді сынаудан бұрын өзімізден бастауымыз керек. Оның түпкі мазмұны сонау қасиетті Құранда жатыр. Алла тағала Құран-ы Кәрімде әстағиду билля инналлаха ла йуғайир ма би қаумин хатта ла йуғайир ма би анфусикум. Алла тағала өзіңізді өзгертпейінше сіздің айнала төңірегіңіз, қоғам, отбасы, сіздің қоршаған ортаны өзгеруі мүмкін емес екендігін айтады. Бірінші, біреуден іздеместен адам өзінен өзгеру керек. Елбасымыздың осы халқымыздың қолдауын тауып отырған рухани жаңғырудағы ең басты айтылып отқан мәселенің барлығы адам өзінің дайындығы. Қоғам маған не жасайды деу емес, мен қоғамға, осы халқыма, осы өмір сүріп отырған отаныма, мемлекетіме қандай не бере аламын деген сөз. Сондықтан да екі кітапты жайында айтып кеттіңіз. Ұлы дала темірқазығы өзіңіз айтқандай мазмұнында қараханиттер дәуірінде ұлы дала төсіндегі ислам, қараханиттер дәуірінде ислам діні мемлекеттік дін ретінде екі ғасырға жуықтаған кезеңде сондай үлкен пәрмені жүре отырып және халықтың үлкен тірегіне айналды. Онан кейінгі тағы осы халықтың басында нәубет туды. Алтын орда кезеңі. Ол кезде монгол шапқыншылығынан кейінгі оған дейінгі кезеңінде тағы да дінімізге бір нәубет туған кезде содан Алланың қалауыменен алтын орда хандарының ішінен Берке ханның ислам дінінің қолдап қабылдауыменен дамуының арқасында түбінде қарап отырсақ ол ислам діні сол қандардың да және сол мемлекеттің де сол қоғамның тірегіне айналды. Қазақ хандығы да және шариғатқа сүйенген даланың заңдарының баршасы Қасым ханның қасқа жолы мүлік заңынан бастап біреудің ақысына мүлкіне екінші біреудің қол соғуға болмайтын шариғатта шектеп қойған дүниелердің баршасы сол
қандық ғұмыр кешкен кезеңнің баршасында шариғат пен қасиетті Құранын алды. Онан кейінгі тағы да халықтың басында нәубет туды. Қапасқа түскен қайрандын деп аталады. Өйткені патшалық кезеңдегі бодандық басталды. Бір жағынан миссионерлер қаптап, біздің діни алалы құлалығымызға мүдделі болса, екінші біреулер шоқындырып атқан кезең болды. Онан кейінгі кезең тағы да бір алаштың арыстары шығып, осы далада қайтадан бір руханиятымызға ораламыз ба деген санаулы аз ғана жылдардан кейін мүлдем атеистік қоғам, дінге де, дәстүрге де, баршасына да тыйым салынған кеңестік жүйе пайда болды. Сол жүйенің ішінен тағы да сол қаншама айды етегіңмен жапсаң да, ол бір шетінен ай болғаннан кейін жарық болып көріне береді деген сөз бар. Алланың хақ діні, ислам діні қайтадан сол кеңестік жүйенің өзінде де 40-шы жылдардың ортасында халықтың дін құрылымдарына діни бірлестіктерін рұқсат беріп, ол белгілі бір деңгейде шектеулермен болса да, ол тағы да ары қарай жалғасын тапты. Сонан кейінгі бүгінгі таң тәуелсіздік, бүгінгі біздің жетістіктеріміз осы жерде баяндалған. Үш тілде шыққан кітабымыз қазақ, орыс, ағылшын тілінде кез келген қазақ еліне келген азаматтарға, сыртқы қонақтарымызға міне біздегі исламның бір бейне бір энциклопедия секілді бір жақсы бір еңбекке айналды деп үш тілде оқуға мүмкіндік бар. Үш тілде оқуға да. Аға, енді осы жерде сөзіңізді бөлуіме тура келіп тұр, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сұрағын тыңдап алайық, одан кейін әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, сіз тыңдап отырмыз. Қай өңірден хабарласып отырсыз? Ассалаумағалейкум, мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Қандай сұрағыңыз бар? Менің сұрағым мындай, жалпы сұрақтан бұрын Серік ағамызды мына жауапты қызметінен шын жүректен құттықтайын деп едім. Жалпы осы мүфтиятта қандай бір маңызды іс-шаралар, жұмыстар атқарылмасын, барлығыңыз басы қасында өзіңізге Алла сізге разы болсын, сізге береке берсін. Әмин. Маңызды мәселеге осы маңызды қызметпен келіп, мына маңызды шараларды қозғап отырсыздар. Алла тағала сауаптарыңыз жақсы сансыз. Әмин. Менің сұрағым мындай, жалпы енді маңызды қызмет деп жатырмыз ғой, енді осы бас мүфти болу сізге қосымша қандай міндеттер жүктейді? Осыған жауап берсеңіз аға. Рахмет. Көрерменіміз ізгі тілегін білдіріп, артынша сұрағын да қойып жатыр аға. Бауырымызға Алла разы болсын, үлкен рахмет. Жоғарыда айттым, адам бір орынтаққа лайықты болу үшін сендер қаншама жасырсаңдар да, күндер сендердің нақ әсілінде қандай екеніңді ашып айтылады деген сонау пайғамбардан келе жатқан жақсы бір өсиет бар. Иншалла соған лайықты жұмыс жасауды Алла тағала нәсіп етсін. Мұсылманның қорғанында дұға, сол жақсы дұға, үндестік, қолдау жақсы бастамаларымызға. Менің алдыға қойып отырған мақсатты жұмыстарымның бірі бұл осы қазақ қоғамындағы қоғамымыздың ажыралмас бір бөлігі. Мемлекетіміздің рухани тірегі дін және дініміздің қайраткерлерінің бойындағы бір мен мұндалап тұратын жақсы бір қалыпты қалыптастыру жөнінде бір бастамаларды жоспарлап отырмын. Сонан кейін мынау мешіттер, діни ғибадат орындарымыздың айналасындағы имам рухани жетекші ретінде, ағартушы ретінде өз қызметін жасай отырып, ал шаруашылық пен қаржылық басқа мәселелерге біздің Орта Азияда қалыптасқан сонау тарихи мутавалият деген қызмет бар. Бұл деген сөз сол мешіттің және діни қызметтің ешқандай да бір кедергісіз, ешнәрсеге мұқтаж болмастан жұмыс істеуін қамтамасыз етуші лауазым болып табылады. Осы мутавалиятты да біздің ендіретін кезіміз келді деп ойлаймын. Сол кезде ақ сәлде мен шапан киген рухани жетекші болып отырған біздің имамдарымыз таза осы дініміздің өркендеуімен, насихатымызбен жұмыс жасайды да, жаңа мутавалият қызметі осы жамағаттың пен халықтың ортасында осы мешіттің жұмыстарын қамтамасыз етіп, үнемі қаржылық ашықтықты қалыптастыру және
барлық ешкімнің бір ойына күмән келтірмей, хайыр ихсан жасап жатқан болсаңыз, соның қай жерге кетіп жатқанын да жеткізіп отыратын осындай жүйені қалыптастыруды жоспарлап отырмын. Ал енді Евразия ғұламаларының бір форумын өткізсек дегенде жақын болашақта жоспарымыз бар. Өйткені Европа, Азия елдерінің ішіндегі сонау мына жағы түркі, Түркия, Европа елдерінің ішіндегі Балтық және мынау Ресей мұсылмандарының басым бөлігі мен Орталық Азия елдерінің біздің діни мектебіміз ортақ. Ол Имам Азам Абу Ханифа мазхабын ұстанған Матуриди мектебі осы төңіректегі ортақ бір пәтуаларымызды ортаға салып, және қазақстандық бастамаларымызды ақылдасып ойласа отырып, болашақта тұрақты түрде Қазақстан бүкіл әлемге және үлкен жоғары өркениетке қол созған мемлекеттің діни басқармасы да, руханият саласы да ол жағы солардың алдында жағы көш бастаушы алдын қатарда жүру керек. Соның үшін осындай тұрақты түрде біздің үлкен форумды Қазақстанда өткізілуін қалыптастыру жолында да болашақта жоспарым бар. Және қандай нәрселер жүктейді деген уақытта, бірінші Алла Тағаланың алдында осы дініміздің ешқандай да бір шеңберінен, шариғат талаптарынан аспай, осы халқымызды теріс көзқарастардан да арылта отырып, теріс көзқарас деген сөзде бұл жерде ешқандай дінімізде ислам діні радикалдың діні емес, ислам діні экстремизмнің діні емес. Ислам ғылым, ислам өркениет, ислам мәдениет, ислам тұнып тұрған адам, адам болып қалыптасып, бұл дүниеде де бақытты өмір сүріп, мағыналы өмір сүре отырып, ақыретте соның баршасын сауабымен Алланың алдында маңдайы жарқыраған Алланың сүйікті құлы болуға соны мұрат ететін дін. Сондықтан да біздің азаматтарымыз да осындай бастамаларда қолдау көрсеткені абзал болар еді деп ойлаймын. Бәрекелді аға, жаңа Евразия форумын өткізудің өзі бұл алдағы үлкен жоспарлардың бірі. Оған біз сенеміз. Бұған дейін де 2015 жылы имамдар форумы өтіп, төрт бірдей құжат қабылданды. Соның аясында біраз шаруалар атқарылды. Енді биылғы жылда екінші рет сол имамдар форумы өтіп, 21-ші ғасырдың жалпы зияткерлік имамы деген құжат қабылданды. Зияткерлік имам дегеннің өзі қазіргі бір жаңғыру сияқты. Қазіргі әлеуметтік желіде отыратын барлығы әлеуметтік мәселелері болғаннан кейін, қазір ғылым мен білімнің жаңғырған жаңа технологияның заманы болғаннан кейін де имамдар оған қабілетті болу керек екені айдан анық. Осы бір құжаттың қабылданғаны біздің имамдарымыздың біліктілігі мен білімінің одан әрі де шыңдала түсетініне бір түрткі болатын сияқты. Енді осы қалай қолға алынады? Бұл құжат қалай жүзеге асады? Соны бір тарқатып берсеңіз. 21-ші ғасырдың зияткер имамы құжатының негізгі мақсаты бүгінгі таңдағы біздің кадрлық әлеуетіміз толыққанды қамтамасыз етіле бастаған кезеңдегі және жоғары білімді біздің кадрларымыздың басым 50%-дан астам басымдыққа өтіп жатқан осы бір жауапты кезеңде бізге үлкен міндеттер жүктейді. Ол жан жақтылық. Өзіңіз айтып кеттіңіз, қазіргі әр сәтте күн сайын дамып келе жатқан жаңа технологияларды меңгеру, ол электронды түрдегі, ол мынау интернет, әлеуметтік сала желілердегі белсенділік, бірақ өзінің әдебі мен мәдениетін сақтай отырып, және үлкен артында ұлы жаратушы Алла Тағаланың дінін жеткізуші жауапкершілікті сезіне отырып, содан қоғам ол азаматтан, сол діни қайраткерден бір жақсы бір өнеге алу керек. Қазіргі кезде былай өте халықтың арасында, әсіресе жастар арасында көп сондай таным түсініктер бар. Ол енді бір жағынан дұрыс, креативті, харизма деген секілді. Неге ол имамдарда ол нәрсе болмасқа? Имам былай қарап отқанда, араб тілінен аударғанда бұл басшы, жетекші. Имам деген сөз басқа бір мағынаны бермейді. Ал басшы болу, ол менеджерде бола алу керек. Басшы бола алған
жан жақты бүгінгі дүниеуи білімдердің баршасынан да жетік білген мемлекет заңдары менен ережелерін жақсы түсін алған оның ғана емес халықаралық дәрежедегі барша нәрседен хабары болған және сол өмір сүріп отырған зайырлы қоғамның негізгі діни бірлестіктерге беріліп қойған еркіндіктері мен міндеттерін де дұрыс түсіне ала отырып жан жақты меңгерген азамат болу керек деп ойлаймын. Сол зияткерлік құжаты бұл алдымыздағы екі жылдың көлемінде жүзеге асуға жоспарланған. Өйткені бұл біздің имамдарымызды жоғарыда айтқандай жан жақты осы елдің ерекше рухани тұлға болып қалыптасуына үлкен бағыт бағдар сілтейді. Бәрекелді аға, енді әлеуметтік желі деп отырмыз ғой. Қазір көпшілік дүниені атқару қол жетімді. Қарапайым халыққа қызмет көрсету орталығының өзі үйде отырып тірлік бітіруге бір қолайлы. Сол сияқты қазіргі біздің тікелей эфирімізді әлеуметтік желіден де ұялы телефоннан да көріп отырған көрермендеріміз бар. Солардың ішінде бізге хабарласқан бір көрерменіміз желіде күтіп отыр екен. Сұрағын тыңдап алсақ. Ассалаумағалейкум. Сіз тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Елімізде дін мен дәстүрдің сабақтастығын нығайту үшін алда қандай жұмыстар жасалу қажет деп ойлайсыз? Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Алла разы болсын сізге. Сол бастамаларды оқып, зерделеп, және соның болашақтағы қандай бағытта өрбейтін жөнінде сіздің қызығушылық танытып, отырғаның үшін мен ерекше алғысымды білдіргім келеді. Өйткені бұл біздің қоғам үшін, біздің елім үшін аса маңызды. Жалпы дін мен дәстүр идеясының өзі дүниеге келуінің де өзіндік себептері бар. Бейне бір дін адамы тек қана діни қызметтерменен және сол діни ережелердің арасында шектеліп, аясында шектеліп, мына қоғамымыздағы зайырлы ортамен, зиялы қауымның және осы мемлекетті құрап отырған жалпы қазақ халқының көптеген қандай деңгейдегі болмасын біздің жазушыларымыз, зиялы ортамыздың арасындағы бір алтын көпір іспетті болды деп айтуға болады. Өйткені дәстүр, жоғарыда айттым, біздің 10 ғасырдан астам кезеңдегі ислам дінінің жүріп өткен жолында бірнеше ғасырларда дін дәстүр ретінде ғана қалыптасып отырды. Оның ереже ретінде, яки болмаса халықтың қолданатын негізгі сүйенетін заңнама ретінде болған жоқ. Сондықтан да дәстүрді түбінде іздеп барсаңыз дінде жатады. Ал діни жарғылар мен ережелерді қарап отырсаңыз, тарихтың ар жағында қайтадан сол дәстүрде тұрып, онан кейін түбі сол Алла Тағаланың дінінен шығады. Сабақтасып жатады. Сабақтасып жатады, айтайын дегенім осы. Жуырда дін мен дәстүрдің екінші кітабы жарық көрді. Біз ғұламалар кеңесін құрып, және ол қалыптасқаннан кейін көптеген кітаптар жарық көріп жатыр ғой. Соның ішіндегі ерекше үнемі жалғастырып отыруды талап ететін тақырып, бағдар бұл дін мен дәстүр. Бұнда екінші кітабымызда біз баланың шыр етіп дүниеге келгеннен бастап пендеміз, мәңгі еш нәрсе жоқ. Дүниеден өткен кезеңге дейін оны тіпті сол ақырғы шығарып салуға дейінгі мұсылмандық міндетіміздің аясында дінімізде қалай болып жатыр, дәстүрімізде қалай. Осы екеуін ұштастыра отырып, салыстырмалы түрде бірін-біріне қайшылықтың болмаған тұстарын жетілдіріп, ғұламаларымыздың шешімімен осы кітабымыз жарық көрді. Демек, біз сол осы бағытымыздан айнымай, болашақта ары қарай дамыта беретін боламыз. Өйткені әрбір ұлтжанды, осы елін, отанын сүйетін азамат ол дәстүрін білу керек. Сол дәстүрінің арқасында ол дінді дұрыс түсіне алуына себеп болады. Егер онда бойында ешқандай да бір дәстүрден мағлұмат болмаған адам бірден діни мағлұматтарға енген кезде, ол ұлт ретінде өзінің болмысы, кешегі қалыптасқан жолының баршасын бір жаққа ысырып қойып,
тек қана сол ережелерге бірден еніп кетеді де, екінші дәстүр мәселесіменен санаспайтын осындай бір адамның бойында бір ерекше нәрсе қалыптасуы мүмкін. Ол оған қазір дәлелдер де жетеді. Өйткені өзінің ана тілін білу, өзінің қалыптасып келе жатқан тарихи жолын түсіну, ал дәстүрдің өзіндегі жатқан сыйластық, ізгілік, мейірбандылық, жалпы қазақ халқының өзінің дәстүрінде тұнып тұрған сонау пайғамбарымыз сүннетінен алынған соған сәйкес қонағын қалай күтеді шіркін. Қасында дос болса, оған досқа деген адалдық қалай болады? Демек ол досқа адалдық сонау Құранда айтылғандай Алланың атымен бекейді. Досына сертіне бекем болу, екі сөйлемейді. Және бір нәрсені айтқаннан кейін орындайды. Уағдасында тұра алу. Осы секілді дархандық, кеңпейілдіктің барлығы дін мен дәстүрінің сабақтастығының аясында болса, сол тұлға азамат ретінде де біздің қоғам үшін де, біздің еліміз үшін үлкен бір пайдасы деген азамат болады деп ойлаймын. Жақсы, керемет. Өзіңіз айтып отырғандай, біздің дініміз бен дәстүріміз бір, одан бір-бірін ажырата алмаймыз. Бізге жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, атеист қылшынан қан тамған кеңестік дәуір біздің дінімізді шорт кесуге тырысты, тамырына балта шабуға тырысты. Сол кезде бізді сол дінімізді сақтап қалғанның бір жемісі де дәстүрімізге еніп кеткен, сіңіп кеткен сол дініміз, дәстүріміз еді. Ал енді қарап отыратын болсақ, қазіргі таңда да имамдарымыз жаңа өзіңіз зияткерлік имам болу керек деп жатырмыз ғой. Ол имам болуға талпынып та үлгерген сияқты. Әлеуметтік желіде де өздерінің уағыздарын айтып, дұрысты дұрыс, бұрысты бұрыс деп ақиқатын айтып жүрген имамдарымыз да жетерлік. Енді оның үлес салмағы бұдан кейін де осы құжаттың нәтижесінде ары қарай арта түсер сөзсіз. Енді сондай бір дүниелердің бірі телеарналарға сұхбат бергенде де имамдарымыз өте сауатты. Біледі. Барлығын аңғарған халыққа не керек, біз неге шөліркеп отыр біздің халық, соны дәп басып айтуға қазірдің өзінде дағдыланып үйреніп қалды. Қарап отыратын болсақ, міне Дін істері министрлігі бар, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бар, өзіміздің осы асылдарына телеарнасының арасында үш жақты меморандумға қол қойылған еді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мұрындық болуымен көрермендерімізге айта кетейін, Иман шуағы, жұма уағызы, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының тұғырнамасы, Қазақстан мешіттері әдеби әліппесі сынды бағдарламалармен біздің экстремизмге жат ағымға қарсы сергелдең, сол сияқты шатқал сияқты фильмдер түсірілді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасымен бірлесіп атқарылды. Осының барлығы біздің дініміздің өркендеуі жолындағы бір белестер. Енді алдағы уақытта да осы үш жақты меморандумның аясында бұл жұмыстар жалғасын таба береді ме? Әрине, жалпы асыларына телеарнасы жоғарыда өзіңіз айтып кеткендей үлкен бағдарламаларды қолға алып отыр. Діни басқармамен бірлесе отырып, бұл біздің осы дін саласындағы қоғамымыздағы діни мағлұматтарды әбден зерделенген мағлұматтарды жеткізу, халқымызға жеткізу жолында көптеген пайдасы тиіп жатыр деп айтар ем. Ал енді осы меморандум ол бір белгілі бір жерде тоқтап қалатын дүние емес. Мен хабардың басында да айттым, асыларына, басшылығына және ашыларына, ұжымына ерекше алғысымды айтқым келеді, Алла разы болсын. Өйткені қандай да бір осы дін саласындағы бастамалардың баршасын бүгінгі заманның талабындан деңгейде барлық осы электронды түрде жеткізіп және соны көрерменнің көңілінен шығатын етіп жеткізіп отқан сол шығармашылық топ өте белсенді жұмыс жасауды деп айтуға болады. Сондықтан бұл жұмыстарымыз ары қарай жалғасын таба береді. Ал енді зияткер имамдарымыз талабының аясында біз біздегі қалыптасқан қазір бір ғана біздің имамдарымызды қайта даярлайтын институтымыз болса, бүгінгі таңда елімізде имамдарымызды қысқа мерзімде қайта даярлау институты үшеу болды. Ол біреуі Нұр Мүбарак университетінің жанында ашылды. Өйткені өзіңіз білесіз, бар нәрсені жасыруға болмайды. Мына әсіре діни сенімнің негізге алдым деп өзін
радикалды топқа айналып кеткен, яки болмаса жат ағымдардың белсендісі болып, мына қоғам, мына біздің бүгінгі тіршілігіміз, біздің халқымыздың сонау бабаларымыздан келе жатқан мұсылмандығымыздың баршасында жоққа шығарып, адамдарды дінсіздікте айыптағысы келетін әртүрлі топтарымен де жекелеген жұмыс жасайтын мамандарымызды қайта жетілдіріп отыратын институтымыз Нұр Мүбарак халықаралық деңгейдегі университеттің аясында институт боп ашылып жұмыс жасап жатыр. Екінші, жуырда есігін айқара ашып жұмыс істей бастады. Бұл институтымыз Астана қаласында ашылды. Бұл да мынау мәдениеттер мен діндерді зерттеу орталығыменен бірлесе отырып, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жүйесінде жұмыс істеп келе жатқан біздің 50-ге тарта аудан, қала үлкен жауапкершілік міндет тұтқан имамдарымыз 45 күндік қайта даярлау семинарларынан өтіп, өздерінің құжаттарын алды. Демек, ол жерде бүгінгі заманның ағымын, талаптарын және имамға қажетті болған жан-жақтылықты қалыптастыратын көптеген ғылыми да, заңның аясында, психологиялық та сол қалыптастыратын көптеген дәрістер, сабақтар өткізіп, демек әлгі 21-ші ғасыр зияткер имамының бағдарламасының жұмысын біз оны бастап та кеттік. Сонымен бірге осы сәтті пайдалана отырып, мен ерекше сол имамдарымыздың бүгінгі әлеуеті, кадрлық мәселе бір жағынан, енді сол кадрларымыздың отбасы бар олардың, олардың әлеуметтік жағдайлары бар. Соныңды қамтамасыз ету жолында біздің елбасымыз, дініміздің жанашыры ол кісінің бастамасы менен уақып деген қор ашылды. Уақып қоры жақында ғана аға сөзіңізді бөлуіме тура келіп тұр. Уақып қоры туралы толықтай айту үшін бірінші телекөрерменіміздің сұрағы бар екен, соны тыңдап алсақ, одан кейін тағы да толықтай жалғастырамыз. Айтыңыз. Ассалаумағалейкум, сіз тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен жаңа мүфтиімізді мына қызметімен құттықтайын деп едім. Жаңа қызметі Серікбай қажының құтты болсын. Әмин. Ержан қажының да еңбегін атап өткім келеді. Мен қазіргі еліміздегі діннің дамып жатқанына сондай ырзалықпен, қуанышпен, ақыларының күндегі тақырыптарына ырза болып отырамыз. Менің сұрағым бас мүфтиге, әйел жамағаты үшін болашақта қандай істер атқарылады екен? Жақсы, әпкеміз хабарласып тілегінде сұрағын да қойып жатыр. Сол апайдың сұрағына мен жауап бере кетейін. Өте ризашылық маған ыстық ықылас тілегіңізді білдіріп жатсыз. Апай, Алла разы болсын сізден. Әйел қыздар секторын аштық. Діни басқарманың осы біздің насихат және қоғаммен байланыс жөніндегі бөлімнің аясында. Демек, уағыз насихаттарымызды бірізділікке келтіре отырып, және жастар, әйел қыздар деген бөлімдеріміз осы үлкен көлемді жұмыстар болғандықтан осы бір біздің бөлімнің аясында қазір жұмыс жасап жатыр. Онда бір білікті мамандарымыз дін саласында, теология саласында көп тәжірибесі болған біздің әйел қыздарымыз ол бағытта жұмыс істеп келе жатыр. Жалпы әйел, ана, ол кісілер осы қоғамымыздың және асыл дініміздің аясында біздің ұрпағымызды тәрбиелеу жолында, жалпы әйел қыздар ортасындағы жұмыстардың белсенділігінде үлкен мағынаға ие деп ойлаймын. Сондықтан да біз болашақта осы әйел қыздар секторы қызметін, әлеуетін арттыру жолында бағдарламаларымызды дайындап отырмыз. Мынау бірнеше оқу орындарының аясында қазір өздеріңіз білсеңіздер, оңтүстікте, біздің батыс өңірде, солтүстік біздің қалаларымызда әйел қыздарды білімін жетілдіріп отыратын және кәсіпқой білім беретін медреселерімізде бөлімдер ашылған. Және Нұр Мүбарак университетінде де әйел қыздардың емін еркін сол ер азаматтармен
тең дәрежеде осы ислам тану, дін тану бағытындағы білімдерін ары қарай арттыруға және сондай білім алуға мүмкіндік жасалынды. Бәрекелді. Ал енді сол әйел апаларымыздан, әйел қыздар ортасынан да біздің өтінеріміз, жақсы ойларыңыз бен ұсыныстарыңыз болса, барлық нәрсе ақылдасумен, кеңесумен болады. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде وَأَمْرُهُمْ شُورَ بَيْنَهُمْ дейді. Сіздердің әрбір істеріңіз ақылдасып кеңесумен болады деген. Жақсы ұсыныстар ойларыңызды бізде иншалла күтеміз. Иншалла бізге жолдаса жақсы болар еді. Жақсы, аға, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалған екен. Бар жоғы 3-4 минут қана уақытымыз қалыпты. Осы кезекте өзіңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Жаңа сөзіңізді үзуіме тура келген еді, көрерменіміздің сұрағына байланысты. Соңғы минуттарда өзіңіз бастап кеткен уақыф қоры туралы қысқа нұсқа айтып өтсеңіз, ол қордың бізге берер қандай пайдасы бар? Уақыф қоры тағы да басынан айтайын. Елбасымыздың бастамасыменен құрылып отыр, тікелей қолдауымен. Өйткені бұл Қазақстандағы үлкен еңбегі көп елене бермейтін. Мен діндарларды мақтағымда келіп отыр бір жағынан. Мен үнемі айтам, намазда, бес уақыт намазда үзіліс болмайды. Және бір намазды осы бүгін оқымай-ақ қояйық, келесі күн оқи береміз ғой деген не болмайды. Өйткені бұл Алла Тағаланың әмірі. Тура сол секілді имамдарда сенбі жексенбі болмайды. Осы Алла Тағаланың 24 сағатта айланып отыратын құлшылықтарының баршасына жетекшілік отыратын имамдардың қызметі еленіп, соның әлеуметтік жағдайлары шешілу керек. Сол мақсатта қазір 255 имамымызға мұқтаж болған ауыл, аудандардағы шалғай жерлердегі имамдарымызға осы қайырымдылық көмек ретінде көмектер беріле бастады. Бұл болашақта келесі жылдары ол еселеп әр ай сайын 50-60-тан қосылып отыр. Мен соның үшін уақыт қорын құруымызға және соған атсалысқан барша азаматтарға экраннан пайдалана отырып ризашылығымды білдіргім келеді. Өйткені уақыт қорының негізгі құрылтайшысы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы менен болғандықтан осы негізгі мақсаты да қызметі де біздің оқуға бара алмай жүрген азаматтарымызды, әйел қыздарымызда да көмектер беріліп жатыр. Сол қордың аясында стипендиялар тағайындалып жатыр. Уақып деген Алла жолындағы мүлік. Осы жол, осы қордыға өзін ризашылығыменен арнаған ихсандары, қайыр ихсаны болатын болса, олар ашық түрде және қызметі де өте қамқорлар кеңесінде біздің еліміздің үлкен лауазымды болған әр мекеме жетекшілігіндегі жүрген азаматтар да соған қарап отырған дүние. Демек, ашық, толық сенімменен осы қорымызды қолдайтын болсақ, болашақта біздің имамдарымыз мына жерде жалақым жоқ еді, жұмыс істейін десем, баспанам болмай жатыр еді, қиналып жатырмын, жетік керемет имамдарды кадрлармен қамтамасыз етуімізге толық мүмкіндіктер береді деп ойлаймын. Бәрекелді, қандай керемет аға. Бұның өзі осы күнге дейінгі біздің жеткен жетістігіміздің бірі деп айтсақ та болатын шығар. Енді дініміз өркендеді, еліміз егемен, ширек ғасырдан асты тәуелсіздігіміздің барына енді осы бір бағалы дүниемізді одан әрі бағалайық, қадіріне жетейік дейміз. Енді өзіңіздің осы студиямызға келіп, біздің дініміздің, еліміздің қай деңгейге қалай өркендегені, біз қалай жеткендігіміз туралы толықтай ақпарат беріп, сұхбат жүргізгеніңіз үшін өзіңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Аға, жұмысыңызға жеміс тілейміз, сәттілік тілейміз, отбасыңызға амандық, береке, бірлік тілейміз, ал еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дейміз. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Ғұламалардың бір сөзі бар ғой, уақыт қылыш, егер сен оны шаппасаң, ол сені шауып өтеді дейді. Сондықтан да осы бір уақытымызды қолдан келгенше айтуға тырыстық деп ойлаймыз. Қадірменді телекөрермендер, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Олай болса, сара салтымызды, дана халқымызды, дара қалпымызды сақтай білейік. Аман сау болыңыздар.